Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Бека KZ арнасы. Біз бүгін Ютубта видеоға қалай сурет қоятынын айтатын боламыз. И Хромға кіреміз, потом осылай тұрады, «Главная» деген басамыз. Кішкене загрузка етеді, сосын кіріледі. Осындай видеолар шығады. Сосын мына жақта, былай, мына жақта тұрады мынандай үш сызық, үстін басамыз. Басқан соң «Мой канал» деген басамыз. «Мой канал» деп тұрады, соны басқан соң осындай шығады. Сосын «Менеджер видео» деп тұрады, соны басамыз. «Менеджер видеоны» басамыз. Кішкене кейін қосылады. Міне, «Менеджер видеоға» кірілді, достар. Загрузка етіліп жатыр. Міне, осы менің барлық видеоларым, достар. Осының барлығына лайк басып кетеміз. Міне, ең астындағы «Тенгай ойнадым» деген видеоға мен қазір зат қоятын боламын. Қазір қалай қою керектігін үйретемін. Мына «Изменить» дегенді басамыз. Кішкене тұрады. Иә, осылай шығады, достар. Міне, «Свой значок» деп тұрады. Мына «Свой значокты» басамыз. Файлдан қарайсыздар немесе басқа жерден қалуға болады. Скриншот, міне, болады. Кішкене істеліп жатыр. Міне, «Тенгай ойнадым». Осындай алдын ала PicsArt-тан жасап қойғанмын мен. «Сохранить» басамыз. Қазір Ютубтан көрсетейін. Міне, достар, «Тенгай ойнадым» дейді. Қазір кішкене дейін қойылатын болады. Міне, в общем, достар, етілді. Міне, «Тенгай ойнадым» деп тұр. Қош, сау болыңыздар!